Сәлем, сәлем. Қалайсыздар? Айша айтып отыр меніңіз. Айшаның бүгін тамағы ауырып қалған, сол себепті Айшаның 24 сағат Айшаның орнына мен сөйлеймін деп па? Солай ма? Короче, Айша айта алмағандарды мен айтып беріп отырам енді. Біз Айша, Мұстафа, мен папасы төртеуміз барахолкаға шықтық. Неге десеңіздер, Айшаға куртка алуға, мына курткасы болмайтын болып отыр, сонымен жаңа куртка алуға барахолкаға шықтық. Басқа торговый домдарда бұның вкусындағы куртка вообще жоқ. Сол себепті неде болса барахолкіні бір көрек деп жатырмыз. Может, сол жақтан табылса, бұдан кейін Айша барахолкадан кейін біз бірінші қазір Wildberries-ке барып, менің заттарым кепті, соны аламыз. Айша кіріп алып шығады, себебі менің қолымда Мұстафа бар. Мен кроссовка, сондай маска, сондайларға заказ берген. Солар кепті. Кепті да. Деп мен бұлым бүкітке қолып. Достар, мен келдім. Мен тек қана осылай сөйлей аламын. Короче, өсіп жетім. Кроссовкам үйге барған кейін Айша өзі ашып көрсетіп мынаның ішінде короче андай порошок бүткіл пятнаны жоқ қылып жіберетін порошок қой. Wildberries-та бар екен ондай. Мынау не болды екен білмеймін, мынаның не екен, мынау не, короче білмейміз. Айша өзі ашып көрсетеді, жартысы келген жартысы келмей қалған ғой тағы да. Короче достар, мен тек қана осылай сөйлей аламын, басқаша сөйлей алмаймын. Себебі тамағымда дауыс жоқ, вообще дауысым шықпайды. Сол үшін бүгінгі видеода мамам ғана сөйлесті менің орныма. Мен қайтадан үйге келдім, себебі колясканы ұмытып кеттік біз. Келдік міне. Айша сөйлей алмайды, сол үшін маған сөйле, маған сөйле. Мен блогым болып кететін болды, өзім көрсетсе құрсын. Неужели кресап мынандай куртка таптық, қара куртка. Мына жерде разноцветный. Не алынады дейсіз? Ең алынады. Не киюге. Без рукавка киюге болады екен, иә? Капюшонында алынады. Қазір ғана папасы екеміз дұға етіп шықтық қой, неужели бір андай бір күшті куртка табылса екен деп. Ұнамады ма? Ұнамады әне. Мына курткашы объемный керек, пышный болып тұратын ба? Естідіңіздер ғой. Так что мына қара куртка Шайша. Ұнамады. Екінші куртка, екінші қара, именно қара цвет. Пышный керек дейді, пышный, пышный. Қайсы? Пышный болды ғой, күшті болды ғой. Чик-чик еткізсе енді мынау не екен? Қысқа ма не? Бұдан ұзын болу керек па саған? О боже, әдемі ғой, бұдан ұзын болмайды, артыңнан күшті тұр. Ұнамады ма? Болды, ұнамады. Рахмет. Покажите вот такую. На жерде коляска. Сурет жүрміз. Барахолка деген міне мынандай. Адам аз, күшті. О май гад деп тұр. Үшінші қара куртка кетіп жатыр. А че Айша қара басқа цвет не қып көрмейсің? Ой міне мыналар кірлесе де білмейді. Ағым страшно кіріп тастаған, әкесі ұрсып жатыр, соған қара цвет істеп жүр. Артың дұрыстаса, дұрыстаған жоқ қой әлі. Көрсетіп жатырмын қазір, қазір. Жаңа андай бежевыйларын киіп көрші Айша, андағы қалай өзіңе, бізге қарашы. Ұнамай тұр. Ұнамай? Ой, не деген қыз, не деген. Біраз аралап тұрсады ғой, уже әлі таба алмай жатырмын. Мынау мынау сияқты ғой, төбеде тұрған екінші ғой, андағы.
Мен айтпасе мына жерде де мындай көрүп кетир мине. Бирок жок. Сумка кыздарын атып алып атыр бул. Кайсына дейсиз? Мына двух сторонныйда. А, ботанка сыякты кайша? Двух сторонный. Эки жагында кесин. Бул өзүнүн уюндагын таппаса ой кыйын. Капюшон алына ма? Я, я. Капюшон алына. Калай энди? Сөлпийдин да калдың го, сөлпөңгүл. Өт эмес болуп тур маган. Мен жоктон жогору өзүң ак курттарга окшойт экен андагы. Ананы кийип көрүш двух сторонныйды мына. Кичкентай. Калай кичкентай? Мындай эмес да, мындай жабысып турат. Жабысып туратын кийгим келмейт э. Я просто кийип көрө салайыкчы, пожалуйста. Ак жагында киесиң, сонда кара жагында киесиң. Болмаса мына куртка нормальный сыяктысың деп туура ак курткаңдын бир түрү го, бир сыңары го. Адеми го. Мен керем. А, бул кыска экен го я. Ким ит бул кыска деп. Ак кур. Визиткаңыз бар ма? Бере салчы. Казыр таппасак жаңагы коңурга келемиз. Я Айша. Әлі жүрміз аралап. Өз нешеуін аралап тастадық екен. Жоқ қой, жоқ. Жаңағы болмаса, осының алдында қоңыр бар ғой, соны алады енді. Амал жоқ, уже бітірдік біраз жерді. Папасына қорыққаннан кеп көрейін деп тұр қазір. Міне мынандай қара да. Уже ұнамай тұр дейтсің, папасы ұрысып кигізейін деп жатыр. Уже ұнап тұрған жоқ деп айтып жатыр сыбырлап. Көрдіңіздер ма? Екеуінің де нервісі ауырған уже. Менікі де жетісіп тұрған жоқ. Анау тұрған, анау бір отыр. Қайсы? Мынау ма? Артында. Көп па? Жастың ба? Хорошая моделька. Постегни себе. Ага, содрал. Нравится хорошо. Внутри полуфайдер у него идет. Та, обрубка на горлатр. Кашан, о, деген көзінен сондай не көреді екен біз дейім да. Таптым деген ше. Намат. Кеттік тағы да. Рахмет. Таппады короче. Сөйме жаңағы қоңырдың визиткісін алып алып едім ғой. Соған баратырмыз. Шаршадық уже, шаршадық. Шаршадық, әбден шаршадық. Барахолкін бітірдік уже? До конца келдік. Ақтылық іші. Үш деген жоқ, ақтылық үш деген. Бітті уже. Әдемі екен. Әдемі екен. Болды, осын аламыз деп қайтып айналып келдік. Бүткіл барахолкіні аралап айналып келді. Әне айнаң анаяқта. Артыңнан нормаль тура, мына ақ курткаң сияқты тұр артыңнан. Овер-оверлар керек қой, короче, болғанша. Осылай киім таппай бүткіл жерді шарлайтындар бар ма? Ал енді. Қанша деп едіңіз? Бар 15 мың. Еще ананың несі алынады? Капюшоны. Мына да уже алынбайды. Көктемде кие алмайды иә бұны, короче. Или киюге болатын сияқты. Жұқа болып тұр да. Менікі енді аяғырақ. Сіздің үстіңіздегі екеуі бір емес па сонда? Негізі бірдей. Үстім менікі қалың шынымен де. Ал қараның мынандайын таптық, капюшоны. Қайсы, ал бері қарап жіберші, қазір видеодан көресің. Анау лучше ма? Давай онда. Айша ауырып тұр, просто басы ауырып тұр да. Сөйтіп көп нәрсені дұрыс қарай алмай жатыр. Мына қара ұнамайды иә, міне мына қара иә. Ана қарашы, мына қара. Короче, қол бәрі. Я осының этикеткасын алып тұр.
Бірінші өшірді папасы ғаны батыр. Рахмет көп-көп. Жақсы сау болыңыз. Мен андай пиязынан алып. Ой, мен жақсы өрім пиязынан. Пияз сыртында тұрған. А, бұл өнен өбіршінен. Достар, мен магазинге кіріп бара жатырмын. Зерелерге біраз алуға. Мен кішкене дауысым нормально болып келе жатыр. Шүкір-шүкір. Мынандай біреу, мынандай біреу. Достар, сатты новый куртка. Тамағым вроде нормально болды. Более-менее шық қалды, короче. Сәлем, достар. Мен үйдемін. Қазір мен распаковканы түрем жаңағы. Короче, мен даусым кішкене нормально болып қалды вроде бы. Но все равно кішкене... Ну, өздеріңіз біліп тұрған шығарсыздар, қандай болып тұрғанын. Сол үшін нан бермеңіздер. Мен қазір распаковканы бастаймын, потому что үйдегілердің барлық заттарын күтіп отыр, ал мен все үшін сау отырмын. Такс. Қазір біз нан аламыз и осымен атамыз. Мына жерде уже біліп тұрмын, және не бар екенін. Но бұл бізге керек емес, бізге керегі мынау. Мен наны біліп тұрмын уже не екенін, бұл көп порошок. Ой. Енді мен бұл қалай ашылады? Ашып алдым. Осылай. Опа, опа. Мындай. Ал мына жерде өзінің порошогы осындай. Біз порошокты ашамыз ба? Ладно, давайте ашып салайық. Осындай, короче. 20 в одном. Стиралити деп жазылып тұрады. Но мынандай бүкіл заттарды жуа береді дейді, короче. Ай, экологичный очиститель. Осындай. Осындай. Бірінші зат кетті, енді екінші зат. Осы керек. Ай-ай-ай. Вроде бы даусын нормально қалды. О май гад. What the fuck? Бұл бізде маска. Не заказ берген, мен даже білмеймін, не заказ бергендерін, чтобы вы понимали. Алмон, неге ашылмай атыр. Мау. Неге? Ашыл. Қараңыздар, неше маска дегенде. Жазып тұрған жоқ неше маска екені, но осындай, короче, для лица неше түрлі маскалар. Мен даже білмедім, что мынандай заказ берді. Походу, мама мен оружен заказ берді. Үстері прям өте көп. Розовый бар екен. Сұры, көгі, қарасы, жасылы, ой. Ничего уже вообще. На ежеде, наверное, 10 стол или... А, вот столкин. Вот сюда, короче. Вот мне даже реально, блин, медом надо заказ вернгезерн. Вообще, заказ вернгезе, мен узми ешенси заказ вернгезерн. Потому что мен алдынгы Уолберсен маға барлыға жетті. Жанде маған ешенси керек емес болды. Должен все. Ладно, не хочется. Енді нан ашайық. Потому что мен нан ішінде не екен реально білмеймін. А мынаны біз уже біліп тұрмыз не екенін. Неге ашылмай жатыр деген менде сұрақ. Болдасым. Опа.
У тебя где, мне кажется, кроссовка. Каждый брисован, да? Кандай. Блин, вот я отмал, вот уже ничего с вами размер. У тебя где, мы? Луи Виттон. Посмотри. К тайме не воняет вроде? Или воняет? Нет, вроде. Посмотри, короче. Прям новый, короче. Енді екінші сценар турасындай. Өте әдемі, прям қоңыр түсті. Так, все, енді келесі және соңғы зат, ол осындай коробкада. Все. Ну да, да. Бұл, короче, осындай Мұстафаға осындай ойыншық аламыз. Бұл бізге қолына и аяғына киетін специальный погремушка типа. Но у нас кири типа аяғына кет, и потом аяғына ойнап жатады. Ал мынау қолына кет типа. Киота. Ой, нам что-то. Тоже. Вот мы. Алэнде, коробка с нами из нашек. Нандей. Любой же любит какой робот. Фригенде. Надеюсь, симбаган. Пульмен. Осылай любой жерге іліп қойға болады, мына қолдармен. Деп, мынандай жерге. Деп, осылай. Басын ба? Осылай, и мынаны бүйтіп закрепить етіп қой керек. Осылай, мынау осылай тұрады, деп. Яқта бала жатады. Сомен ұрсат. Вроде бы өте даже күшті. На ойшықтарына кетсек, мен жүрген андай. Нандай. Салапан. На жүрде айна. Но реально айна. Прикиньте, реально айна. Нандай, прикол какой-то штука. Он баран уже. На вообще айнал. И нандай тогда. И все. Осындай еще. Дайте что. Болден дос мемейн заттарм бітті. Өздеріңіз көргенде аяқ киім, порошок, маска и Мұстафаның ойыншықтары шықты. Сіздерге осы влог ұнады деген ойдамын. Бұл менің влогым менің даусымсыз болды. Енді бір тұрған шығарсыздар неге екенін. Себебі менің даусым өз осындай болып қалды. Өйткені мен кішкене тұмауратып ауырып қалдым, короче. Осымен сіздерге осы видео ұнады деген үміттемін. Міндетті түрде лайк басып, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Даусыма мән бермеңіздер. Ба болса, келесі видеода кездескенше, қош сау болыңыздар.